шексіз байлық иесі. Имантайдың баласы Қаныш ағамыз көкірек көзі ояу, тума талант, нағыз ғалым адам. Азан шақырылып қойған шын аты Әбдіғани екен. Мұсылманша тәпсірлегенде шексіз байлық иесі дегенді білдіреді. Шынында Қаныш ағамыз ұлы даланың төсінде жасырылып жатқан қаншама шексіз қазба байлықты жарыққа шығарып тапқан адам. Шексіз байлықты кім тапса, иесі сол адам болмай ма? Сондықтан Сәтбаевты аты затына сай заңғар тұлға десек жарасады. Сүйегі асыл, сұңғыла тұлғаның ел біле бермейтін кейбір қырларын ашқым келіп отыр бүгін. Ғалымдық тек оқу-тоқумен ғана келмейді. Құдайдың құдіретін сезу үшін де онымен байланысатын көкірек көзің ашық болу керек. Табиғаттың құпиясын ашу үшін де оның сырына терең үңілу шарт. Қаныш ағамыз өмірінде аңшылармен, құсбегілермен терең қарым-қатынаста болған кісі. Себебі олардың көлден аулаған құстарының бөтекесін жарып, ішінен шыққан тастардың құрамына қарай қай көлде қандай минерал барын бағамдап отырған. Сәтбаевтың тағы бір қасиеті барған жеріндегі өзен-көлдердің көбігін алақанымен сылып, аузына тигізіп, сол жерде бар минералдардың тізімін шығарады екен. Табиғаттың сыры мен Құдайдың құпиясын ашу үшін де хәл ілімін меңгерген Имантайдың ұлы Қаныш ағамыздың ғылымда шоқтығы қашанда биік. Жақсылар жақсымын деп айта алмаған, жамандар жақсымын деп айқайлаған кеңес заманының тұсында заңғар тұлғаға тағылған айып та, көрсетілген қоқай да көп болды. Соған қарамастан туған халқына адалдығын сақтаған ол келешек ұрпағының болашағы үшін қаншама қазба байлығы мол кен орындарын кеңес одағының картасына түсірмеді. Сәтбаевтың өміріндегі ерекше оқиғаның бірі Уинстон Черчилльмен кездесуі. Қаныш Имантайұлының түр тұлғасы мен сұңғыла бойына риза болған ағылшын басшысы, еліңіздегі ең ұзын адам сіз бе едіңіз деген сұраққа, халқым менен де биік деп Сәтбаев мырза сұңғыла жауап беріпті. Тау алыстаған сайын биік демекші, халқын өзінен биік қойған заңғар тұлғаның абыройы ғасыр өткен сайын биіктей беретініне сенімдімін. Мақсат Ысқақов.